Наурыз айының 24-не дейін тұрғындар облыс орталығындағы туберкулезге қарсы ауруханада тексерістен өте алады. Бүкіл әлемдік өкпе аурумен күрес күніне орай бұл науқан ұйымдастырылып отыр. Тілші материалында толығырақ. Айлық шеңберінде орталық дәрігерлері ашық есік күнін өткізді. Таң сәресінен 70 қала тұрғыны денсаулықтарын тексеруге келген. Сақтықта қорлық жоқ. Бұл шараның басты мақсаты салауатты өмір салтын жүргізу. Алдын алу тексерулерден уақытында өтіп, туберкулездің алғашқы белгілерін айқындап, емдеу тиімділігін арттыру болып табылады. Егер екі аптадан көп жөтел болған жағдайда әлсіздік, тәбетінің төмендеуі, салмақ жоғалту, температурасының 37 градустан жоғары көтерілуі осы туберкулезің белгілеріне ұқсайды. Сондықтан дер кезінде дәрігерге қаралып, флюорография өту қажет. Бүгінде 301 орынға шақталған ауруханада 222 науқас ем алып жатыр. 320 емделуші амбулаториялық емдеуде. Оның ішінде 20-сы балалар. Медицина саласы жыл сайын дамып келеді. Флюорография өтумен қатар туберкулез ауруын 2 сағат ішінде молекулярлық генетикалық тест арқылы білуге болады. Індет жұқпалы, сондықтан тексерісі тұрғылықты мекен жай бойынша немесе облыстық туберкулез диспансерінде өтуге болады. Флюорадан өттім, өз денсаулығымды ойлап, жыл сайын өтемін. Әрбір қала тұрғыны өз денсаулығын қарау керек. Өткен жылы аймақ бойынша өкпе ауруы 306 азаматтан анықталған. 2020 жылмен салыстырғанда бұл көрсеткіш 5,7%-ға өскені байқалады. Республика бойынша Павлодар облысы 8-ші орында тұр. Дәрігерлердің айтуынша осы алдын алу жұмыстары арқасында туберкулез ауруына шалдыққан адамдар санын азайтуға болады. Әйгерім Тоқпанқызы, Аман Байымбет, Ертіс ақпарат.